Сіздермен бірге таң шолпан қымбатты көрмен. Бүгін маусымы айының үші апта күні жексенбі. Жексенбі баршаңыз үшін жақсы эмоцияларға толы болсын деген тілекпен біз бағдарламамыздан ары қарай жалғастырамыз. Қазақстан әлемдік киберспорт орбитасына еніп келеді. Яғни компьютерлік видео ойындардан өтетін жарыстарға қатыса бастады. Жаңа әлемдік спорттан бүгін Астана төрінде жарыс өтеді. Ол туралы толығырақ дәл қазір бізге әріптесіміз Абылай Ғаділжанұлы баяндап бермек. Абылай, қайырлы таң, жарыс қалай болып жатыр? Басталды ма? Рахмет, Ирина. Абылай? Қайырлы таң, Қазақстан. Компьютерлік ойындарды жақсы көретін жандар болса, бері қарай экранға жақындаңыздар, себебі біз дәл қазір көрген сайын қорқып кете беремін осы кейіпкерлерді. Мінекей компьютерлік ойындардың басты қаһармандары бүгін бізде қонақта. Осы қазмедиа орталығында бірінші рет осындай үлкен деңгейдегі корпоративті кибер турнир ұйымдастырылып жатыр. Жалпы кибер турнир деп жатамыз, кибер спорт бұл бұрын спорт деп спортты екі түрге бөлінетін болса, кәсіби және әуесқой деп қазір үшінші буын қалыптасты. Технологиялық прогрестің әсерінен олар мінекей мына жерде жиналып тұрған кибер спортшылар. Оларды қарапайым әуесқой ойыншылардан бір артықшылығы кибер спортшылар олар өздеріне табыс әкеле алады ойын ойнау арқылы. Енді біз бүгін қазір KTC Cup деп атау деген атаумен өтіп жатқан Dota ойынынан, бұны ойыншылар жақсы түсінеді, мен өзім түсінбесем де, содан турнир өтіп жатыр қазір. Жүлде қоры, дайын болыңыздар, 1 миллион теңге. Жалпы жүлде қоры 2 миллион теңгені құраса, бірінші орын алған адам 1 миллион теңгені қанжығасына байлайды. Енді біз дәл қазір мінекей мына жерде біздің бүгінгі ұйымдастырушы күтіп тұр. Бүгінгі менің қорғаушыларым. Рахмет сіздерге. Ассалому алейкум, Елнұр. Қош келдік. Керемет, адам саны көп, қатысушылар да көп екен. Жалпы ерекшелігі неде? Алматыда өтті бұған дейін кибер спорттан кибер турнир. Енді бұл сіздер ұйымдастырып жатқан турнирдің ерекшелігі неде? Қайырлы таң, дұрыс айтасыз, осындай болған, бірақ біздің бүгінгі кибер спорт турнирінің ерекшелігі осындай деңгейде, осындай қатысушылардың санымен корпоративтік сегментте оған дейін болмаған, сол үшін біз алғашқы кибер турнир деп атап қойдық. Өзіміздің компаниямыз Аутранстелеком, TTC, ол осы саладағы қатысушылардың, ең үлкен компаниялардың осы ойынға көңіл аудару мақсатымен жұмыс жасаймыз. Бұл жалпы негізі коллективті жұмыс істеу дейді, ұжымдық жұмыс істеудің бір дамытудың бір жолы. Негізі мінекей, құрметті көрермендер, көріп тұрсыздар, үлкен стенд қалай ұйымдастырылғаны көрініп тұр. Мынандай енді мынандай 2 миллиондай жүлде қорынан кейін енді бұлай ұйымдастырмау мүмкін емес деп ойлаймын. Енді алда жоспарда мысалы біз әлем бойынша көріп жатамыз, YouTube-тан көріп жатамыз, үлкен стадиондарда кәдімгідей мыңдаған миллиондаған көрермен жинап, аудитория жинап, миллиондаған қаржы тігіп сондай бір турнирлер ұйымдастырып жатады. Біз сондай мүмкін Астана аренада сондай ұйымдастырамыз, Барса аренада деген сияқты сондай турнирді қашан көреміз болашақта? Құдайға шүкір, шынымен де біз жыл сайын енді осындай турнир өткізгіміз келеді, осы жоспарымызда бар. Өзіңіз айтқандай, дұрыс айтасыз, әлем чемпионаттарында киберспорттық ойындар миллиондық долларға жуық призовой фонд дейміз шығады. Сол үшін біз де артымыздан қалмай Қазақстанда осы спорттың атын көтеріп, жастардың көңілін аударып, осындай мақсатпен жыл сайын өткіземіз. Және тек қана Dota емес, басқа ойындарда ол Counter Strike, футбол, FIFA және басқалар. Енді біз әлі де үлгеретін шығармыз, астаналық көрермендерімізді осында қазмедиа орталығына әлі де шақырамыз, солай ма, үлгеретін шығар көруге, тамашалауға. Тіпті мына жерде қазір көрермендер арасында да сайыс ұйымдастырылады. Бұл жерде ноутбук сияқты үлкен техникалар ойнатылатын болады көрермендер арасында. Ал жалпы қатысушылар мына іште киноконцерт залында өтетін болады. Енді сізге үлкен рахмет, сіздерге сәттілік тілейміз. Сізге рахмет. Жақсы өтсін. Құрметті көрермендер, біз жаңадан бері негізгі ойын мында өтетін Dota. Dota екінші, яғни бұл компьютерлік стратегиялық ойын, адамның ой өрісін жалпы дамытатын. Енді біз қазір мына жерде мынандай керемет нәрселер бар екен. Бұны тек геймерлер, яғни әуесқой ойыншылар жақсы түсінеді. Мінекей Dota-ға қатысты мынандай кейіпкерлер сатылымға қойған. Жалпы мен өзім негізі ондай компьютерлік ойындарға қатты әуес емеспін. Маған өзіме футбол жақын негізі Dota-ға қарағанда. Бізде осындай құрметті көрермендер, әлі де үлгересіздер, қайталап айтамыз, келіңіздер, мынандай кейіпкерлер бар, көргенде шошып кетпеңіздер. Енді қанша дегенмен біз компьютерлік ойындарды жарнамалағанымызбен, бұның пайдасы, әкелетін табысы туралы айтқанымызбен, бұқаралық спортты да, физикалық тұрғыда спортты да ұмытпағансыздар, екеуін бірге ұштастырып, шынығып, шымыр болыңыздар. Менде бүгінге осы, әріптестер, сіздерді шақырамыз, келіңіздер.